Волонтерларға арнап Елордада фото көрме ашылды. Онда соңғы 3 жылда ерікті жастардың ел басына күн туғанда жасаған жанкешті жұмысы көрсетілген. Олар пандемия кезінде үйлерді аралап, азық тасса елді мекендерді су алғанда халыққа қолғабыс етті. Тіпті Қостанайда болған алапат өртті ауыздықтауға да атсалысты. Жергілікті тұрғындарға көмек қолын созды. Соңғы 3 жылдағы қайырымдылық істерге 10 мыңға жуық жас тартылған. Осы уақытта атқарылған шаралар фото көрмеде көрініс тапты. Кез келген қала қонақтары мен тұрғын дары көрмені тегін тамашалай алады. Біраз елімізде болған төтенше жағдайларда көмек көрсеткен, қолғабыс еткен азаматтарға құрмет көрсету мақсатында осындай тәсілді өзіміз таңдап азаматтарға жеткізіп жатырмыз. Тағы бір мақсаттарының бірі бұл әрине еріктілердің қатарында бойларында жігер, қайрат, намыс бар жастарымызды сол жерге тарту.